саламатсыздар ма құрметті оқырмандар сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Алсейітов Амангелді Гумарович бүгінгі сабақта математика пәнінен ұлттық бірыңғай тестілеуде сонымен қатар мұғалімдердің квалификациялық тест емтихандарында кездесетін бір есепті қарастыратын боламыз дәлірек айтқанда арксинус x функциясының барлық алғашқы функцияларының жиынын табу керек яғни арксинус x-тің анықталмаған интегралын табу қажет. Сонымен есептің шарты. Есептеңіз интеграл арксинус x dx. Шешуі. Бұл интеграл күрделі интеграл, кестелік интеграл емес. Сондықтан біз оны алдымен өзіміз білетін кестелік интегралға келтіріп алуымыз керек. Яғни өзіміз алғашқы функцияларын білетін функцияға келтіруіміз керек. Ол үшін бөліктеп интегралдау формуласын қолданамыз. Ол мына түрдегі формула. Интеграл u до v тең u көбейтілген v минус интеграл v до u. Яғни интеграл u до v түріндегі күрделі интегралды интеграл v до u түріндегі қарапайым интегралды есептеуге келтіреміз. Біз u ретінде арксинус x-ті аламыз. Яғни u тең арксинус x. Арксинус x. D v ретінде dx-ті аламыз. Екінші теңдіктен v тең x деген шығады. Бірінші теңдіктен du табу керек. Du тең болады. Функцияның дифференциалы оның туындысымен тәуелсіз айнымалының дифференциалының көбейтіндісіне тең. U бізде арксинус x, ал арксинус x-тің туындысы 1 бөлінген түбір астында 1 минус x квадрат. Оң жағына dx тіркейміз. Сонда біздің интегралымыз мына түрге келеді. O бізде берілген, белгілеп қойғанбыз. O бізде арк синус x қатен. V x-ке тең екенін тауып қойдық, яғни көбейтілген x болады. Минус интеграл v du. V бізде x қатен, du оң жақта тұр. 1 бөлінген түбір астында 1 минус x квадрат көбейтілген dx. Бірінші өрнекте көбейткіштердің орындарын ауыстырып жазайық ыңғайлы болу үшін. X көбейтілген арк синус x минустан басталып қоямыз. Екінші интегралды есептеу үшін біз түбір астында 1 минус x квадрат өрнегін түбір астында t деп алайық. Яғни бізде t тең болады 1 минус x квадрат. Бұдан dt тең болады 1 минус x квадраттың туындысы минус 2x. Dx тіркейміз дифференциал. Бізде мына жерде қараңыздар, мына x dx бар. Міне тұр. Соңғы теңдіктен бізде x dx тең dt
bölüngen minus 2 деген шығады. Біз мені жаңа айнымал еңгізу арқылы таға қатысты интегралға келтіреміз. Сонымен қараңыздар, 1 бөлінген түбір астында 1 минус x квадрат дегеніміз 1 бөлінген түбір астында та x dx дегеніміз ол дата бөлінген минус 2 тең болады. X arc sinus x жазып қоямыз. Минус 2-ні бөлінде тұр. Яғни минус 2-ден 1-ді интегралдан басын алдына шығарамыз. Тұрақтың интегралдан басын алдына шығаруға болады деген ереже бар. Сонда бізге 2 минус плюс береді де. 2-ден 1 интеграл дата бөлінген турасында тағалады. Немесе ол тұрақтың 2-ден 1 дәрежесі дата тең болады. X көбейтілген арк синус X жазып қоямыз. Плюс, енді қараңыздар, мына интегралды бөліп есептейік. Бұл тең болады 2-ден 1 жеті кешіріңіздер. Мына жерде минус қой, бізде алдын ашқан минус болады. Сонда біз алғашқы бұл сеттен қалған уақытта дәреже көрсеткішіне бірді қосамыз. Яғни таңның 2-ден 1 дәрежесі болады. Және 2-ден 1-ге бөлеміз. Сонда мына 2-ден 1 мен 2-ден 1 қысқарады да бізде түбір астында та шығады. Ал та дегеніміз ол бізде мына тұр 1 минус x квадрат, яғни түбір астында 1 минус x квадрат шығады. Сонымен бізде екінші интегралымыз толық бізде түбір астында 1 минус x квадратқа тең екен. Плюсы интегралдау тұрақтысы. Сонымен біз есепті толығымен шешіп мына түрдегі жауап алдық. X көбейтілген арк синус x плюс түбір астында 1 минус x квадрат плюс c. Бұны дұрыс екендігін туынды табу арқылы көз жеткізуге болады. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабақта арк синус x-тің алғашқы функциясын табу, яғни анықталмаған интегралын табу есебін қарастырдық. Бөліктеу интегралдың формуласын және жаңа айнымалы енгізу тәсілін қолданып біз есепті толығымен шештік. Егер сұрақ болса, комментарияға жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Егер материал ұнаса, лайк қойыңыздар, комментария жазуды ұмытпаңыздар, репост жасауды да ұмытпаңыздар. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.